Бәріңізге жалынды сәлем. Қазақстан дауысы мега жобасы жекпе-жек кезеңінің соңғы шығарылымына арналған шолуымызды назарларыңызға ұсынамыз. Міндетті түрде пікір жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше, не тұрс, бастайық. Алғашқы өнер көрсететін Рахман Сәтиев пен Айжан Жарқынбектің жекпе-жегін тамашалайық. Айжан әдеттегідей рэппен бастады. Жақсы орындау. Мәссаған. Өте керемет орындау. Но рэп пен классиканы қосу үлкен шеберлікті талап етеді. Майра ханым жақсы тандемін жасаған екен. Рахман өзінің вокалдық мүмкіндіктерін жақсы көрсетіп жатыр. Power of the money. Well, the power, power of the money. Екеуі жақсы шырқап жатыр. Шынымен де бұндай эксперимент Қазақстан дауысы жобасына қажет деп ойлаймын. Майра ханым өзінің әріптестерінен, тәлімгерлерден озу үшін осындай экспериментке барғаны көрініп тұр. Бәрекелді, браво! Өте жақсы орындау, маған ұнады. Тәлімгерлердің барлығы дән риза екені көрініп тұр. Сенің көзің түсіздерің тұңғиықтан жаралған, сонда жатыр менде жүрген орын алмас барарман деп айту қиын екен сөйтсем. Мен шыны керек Сәкен ағаның рэп орындағанын естіп көрмеппін. Бұл ән дегенмен Айжанның вокалдық мүмкіндіктеріне қарағанда Рахманның шеберлігін көрсеткен секілді. Ал енді вокал жағынан әрине екеулеріңізде де кемшіліктер болды. Иә, толықтай келісем. Нәзік, сондай биязы, көркем, кішкентай ғана қыздың осыншама деңгейде рэп орындауы шынымен де күтпеген жағдай болды. Бірақ бүгін менің көңілімнен шықпай қалдың. Майра Мұхамедқызы өзінің тобында Рахман Сәтиевті қалдырды. Біз осы ретте Айжан Жарқынбекке тек қана сәттілік тілейміз. Оның бағындырар белестері әлі алда деп сенеміз. Эх, Майра ханым, мен сізбен қалай болса да келіспеймін, ренжімеңіз. Айжан Жарқынбек пен Рахман Сәтиевтің орындауындағы Prince Игор әні 92 мыңнан астам қаралым жинаған, сондай 2800 лайк басылыпты, 477 комментарий жазылған екен. Әлемнің тобындағы Аян Байжігіт пен Алмат Тұрлығожаның жекпе-жегін тамашалайық. Сағындым сені деген әнді таңдаған екен. Алматтың бастамасы өте жақсы. Байқадыңыздар ма, образдары құдды бір 90-шы жылдардағы жігіттердің образындай. Моншақ, білезік, жейделері ашық. Аян өзінің мақамына салып айтып жатыр. Алмат дәстүрлі түрде шырқап жатса, меніңше Аян өзінше бір интерпретация жасапқан секілді, басқаша орында болып жатыр. Мен дәл Аяндікіндей орындау естіп көрмеппін. Бірақ Қазақстан дауысы ол барлық мүмкіндікті көрсететін алаң, сондықтан да әлемнің бұл эксперименті жақсы шыққан секілді меніңше. Алматтың орындауы сондай қоңыр үнді, бір қалыпты, дәстүрлі форматта. Енді байқау болғаннан кейін, ән додасы болғаннан кейін барын салып айтады біздің жігіттер. Мына орындауға харизма беріп жатқан Аян секілді. Браво, браво. Өте керемет орындау болды. Мен дән ризамын. Жүрекке салып, мына қорғасындай бір ертіп дейді ғой. Сол сияқты бір кішкентай нәрселер жетпей қалды. Толықтай келсем, Майра ханымның пікірімен. Сағыным сен, бұл айтқанда енді боран, дауыл деген барлығына жері тұру керек еді. Маржан ханым тура ескертпелерді де өзінше бір образымен жеткізеді. Гармония таппағаннан кейін мен ән тыңдай алмадым шын керек. Негізінде Сәкен мырза осындай әндерді басқаша бағытта орындауға, басқаша бір интерпретациямен жеткізуге қарсы. Кішкене өзінің айтуы бойынша тұздық қосып, басқаша бағытта айтуға болады, бірақ түбегейлі емес дейді. Маған бәрі ұнады. Мың көз, мың пікір. Әлем өзінің тобында Аян Байжігітті қалдырды. Иә, шынымен де Аянның өзіндік бір әнді жеткізу харизмасы, жеткізу мәнері бар. Сондықтан да Алмат тек қана осы белесті ғана бағындырып қана қоймай, бұдан да биік белестерді бағындырып, әлі алда талай-талай жетістіктерге жететініне кәміл сенеміз. Алмат Тұрлығожа мен Аян Байжігіттің орындауындағы «Сағындым» әні YouTube желісінде 74 мыңнан астам қаралым жинаған, 1300 лайк басылыпты және де 339 комментарий жазылған. Сәкен Майғазиевтің тобындағы Алтынбек Ақниет пен Әділ Ахметжановтың жекпе-жегі Сәкен ағамыздың репертуарындағы асыл ән әнін таңдаған екен, тыңдайық. Алтынбектің дауысы жақсы. Өз анам есіме түсті.
осы екі әншінің осыншама жеткізіп орындауы керемет үйлесімділік, керемет бір қойылым. Мені жігіттер жылаттыңыздар сіздер. Рахмет сіздерге. Шынымен, Майра ханымның пікірімен толықтай келсем, шынымен де бұл ән менің де жүрегіме жетті. Анамды көрмегелі біраз болып еді. Ол кісі басқа қалада әкеммен бірге. Сағынып кеттім шыны керек. Ой, Әділдің орындауы қандай керемет шіркін. Таңырқап отырмын шыны керек. Образдары қандай керемет. Мамамды сағынған кезде, еске алған кезде жылай беремін. Рахмет үлкен сіздерге. Ана дегенде жүрек елжіремейтін адам жоқ шығар сірә. Денем бәрі шымырлап кетті. Жақсы орындау, тамаша. Браво. Кешірім сұраймын. Мен де анамды сағынып кеттім. Әділ, Алтынбектен озуым керек деген жоқсың. Сен мейлінше жол беруге тырыстың. Сәкен ағаның пікірімен толықтай келсем, Әділ шынымен де озамын деп, мына жерде өзінің вокалдық мүмкіндіктерін көрсетуге тырысқан жоқ. Сондықтан да екеуі де бір қалыпты, әдемі, сазды деңгейде орындап шықты. Сәкен аға өзінің тобында Әділ Ахметжановты қалдырды. Әрине, байқау болғаннан кейін, дода болғаннан кейін келесі кезеңге тек мықтыларды іріктеп қалдырып, басқа тәлімгерлердің қатысушыларымен бірге бақ сынасатындай деңгейге жету керек. Сондықтан да әр тәлімгер өзінің тобында тек мықтыларды қалдыруға тырысады. Сәкен ағаның таңдауына құрметпен қараймыз. Алтынбекке тек қана сәттілік тілейміз. Мойымасын, бұл тек қана өмірдің бір кезеңі, бұл тек қана байқау. Біздің достығымыз мәңгілік болады деп ойлаймын. Сол себепті мен тағы да басым деймін сенің алдыңда. Алтынбек Ақниет пен Әділ Ахметжановтың орындауындағы Асыл ана әні YouTube желісінде 96 мыңнан астам қаралым жинапты. Сондай-ақ 346 комментарий жазылған, 2,5 мың лайк басылыпты. Сәкен Майғазиевтің тобындағы Әлия Намиалиева мен Құралай Мейрамбектің орындауындағы Қай заман әні тыңдайық, бағасын берейік. Қыздардың образдары ерекше. Әлиенің дауысы жақсы, өте жақсы. Керемет. Бұл әнде өзіңізді толығырақ көрсете алмадыңыз. Ой, Құралайдың вокалдық мүмкіндіктері керемет қой шіркін. Денем шымырлап кетті ғой. Өте керемет орындау. Әлия да Құралай да мықтылығын көрсетіп жатыр. Құралайдың дауысы қандай керемет. Мен тіпті айта алмаймын да бұл әнді ше. Құралай бүгін кейбір жерінде сәл фортаға беріп жіберген кезде маған сол жері кішкене ұнамағаны айқай көбірек болып кетті. Құралайдың құбылтылары қандай керемет, е? Мелизматика, кең дауысты айтады. Әлиянда орындауы өте жақсы. Кейбір кездерде бір рет жардың соны өзі жеткілікті. Құралай мен Әлияның орындауы шынымен де браво, керемет деп айтуға болады. Себебі шынымен де өте жоғары деңгейдегі орындау болды. Жүрегім орнына түсе алмай отыр әлі. Сендірем деп шеңберден шығып кеткен жерлер болды. Олай емес. Құралайдың өзінің орындауы сондай. Меніңше Құралайды одан сайын тыңдай бергім келетін секілді. Тіпті керемет. Рахмет сіздерге. Сәкен Майғазиев өзінің тобында Құралай Мейрамбекті қалдырды. Әрине, Сәкен аға келесі кезеңге тек мықты қатысушыларды іріктеп алғысы келеді. Сондықтан да ол кісінің таңдауына құрметпен қараймыз. Ал осы ретте біз Әлияға тек қана сәттілік тілейміз. Биік белестер әлі алда. Бұл жобаға қатысып, екінші кезеңге өткенімнің өзі өте үлкен жетістік мен үшін. Құралай Мейрамбек пен Әлия Намиалиеваның орындауындағы Қай заман әні YouTube желісінде 112 мыңнан астам қаралым жинапты. 2200 лайк басылған екен, және де 565 пікір жазылған. Әлемнің тобындағы Інжу Болат пен Данияр Мейрамның жекпе-жегі. Даниярды білесіздер, көрмей тыңдау кезеңінде укулелемен ән шырқаған болатын. Ал Інжу гитарамен ән шырқады. Міне, осы кезеңде де екеуі өздерінің аспаптарымен ән шырқап жатыр. Ғажап, ғажап орындау. Екеуінің дауыстары керемет. Өте жақсы орындау болып жатыр. Шынымен де әлем әндерді жақсы таңдайды екен. Шынымен де қатысушыларды кімді кіммен қою керектігін жақсы білетін секілді. Данияр, енді төменгі ноталарың
жетпей қалды өкінішке орай. Ол өзің де байқап тұрған шығарсың. Інжу де барын салып жатыр, Данияр да барын салып жатыр. Ай, керемет. Толқып кеттім ғой. Шын мәнінде бір сиқырлы әлемге сіздермен бірге ұшып кеткендей болдым. Тамаша. Керемет. Екеуі де отырып орындап шықты әнді. Інжунаны қалдырған дұрыс деп ойлаймын мен ойымша бұл жобада. Данияр інжімеңіз. Маржан ханым да, Сәкен аға да інжуді қалдыр деп әлемге ұсыныс айтып жатыр. Басмай, жүрегімай, тұла бойымай. Енді өздеріңіз білесіздер, әлем таңдауды өз жасайды. Сондықтан да әлем өзінің тобында інжуді қалдырды. Біз осы ретте Даниярға тек сәттілік тілейміз. Алға қарай баса бер. Інжу! Құттықтаймыз! Алматыға кел, соларды іске асырайық. Інжу Болат пен Данияр мейрамның орындауындағы Can Help Failing In Love әні YouTube желісінде 68 мыңнан астам қаралым жинаған, 2300 лайк басылған екен, және де 395 пікір жазылыпты. Бұл жақсы нәтиже. Маржан Арапбаеваның тобындағы Жанерке Қабдрашитова мен Татья Кобаладзенің жекпе-жегі. Қазақтың әні Құсни Қорланы таңдаған екен. Көрейік. Татьяның қазақшасы керемет. Жүрекпен айтып жатыр Татья ше. Сезіліп тұр маған, сіздерге сезіле ме? Соны Грузиядан келген қыз көз жасыменен қандай жеткізіп айтты. Осы жерде Жанеркенің сәл ғана беріліп ішіне кіріп айтпаған әттеген ай болып қалды. Құдды бір екі әлемнің шайқасы болып қалған секілді. Қара мен ақ, пианиноның пернелері секілді. Өте керемет. Браво, қыздар. Естіп жатсыңдар. Вау! Нүк кетті. Байқау нүк кетті ағайын. Қазақша білмесе де, Татьяның орындауы менің жүрегіме жеткен секілді. Орындауы керемет болды. Сенің көрі Татья көбірек түсініп айтқан сияқты көрінді маған. Сәкен Мырзаның пікірімен 100% келсе. Маржан Апаева өзінің тобында сонау Грузия елінің Батуми қаласынан келген Татья Кабаладзені қалдырды. Енді біз осы ретте Жанеркеге тек қана сәттілік тілейміз. Әрине, бұл байқау болғаннан кейін, ән додасы болғаннан кейін бірі жеңіледі, бірі жеңеді. Сондықтан да Жанерке тек мойыма дегіміз келеді. Әлі сен бағындыратын белестер алда. Бәрі әлі алда. Татья Кабаладзе мен Жанерке Қабдрашитованың орындауындағы Құсни Қорлан әні YouTube желісінде 57 мыңнан астам қаралым жинаған екен, және де 968 лүпіл басылған, 232 пікір жазылыпты. Бұл жақсы нәтиже. Маржан Арапбаеваның тобындағы Мәди Сыздықов пен Бақтияр Ақылбектің орындауындағы «Попури». Өздеріңіз білесіздер, Мәди Сыздықов елімізге белгілі әнші. Отандық телеарнаның бірінде ән байқауында жеңіске жеткен дарабоз әнші. О, жақсы. Сондай бір көңілді ән. О, жақсы тандем. Жақсы дуэт. Өте жақсы дуэт болды. Мәдидің даусында бір қырыл бар, андай ерекше бір тембр бар, байқадыңыздар ма? Күшті бір концертте отырғандаймын. Көбі енді қиын әндер таңдауға, классикалық әндер таңдауға, диапазонды көрсететін, дауысты көрсететін әндер таңдауға тырысады. Бірақ Маржан Арапбаева дәл осы дуэтке келген кезде осындай бір жеңіл болса да, бірақ сол жағында қиын ән таңдаған екен. Және де сіздер үшін бұл тым жеңіл ән болды. Супер. Нады, маған нады. Осындай көңіл күй жылайтын әндерде болу керек сияқты. Соңғы кездері жүрегім ауыратын болып кәдімгідей. Өйткені таңдау қиын, екі қатысушының екеуі де мықты, вокалдық шеберлігі зор. Сондықтан да әрине жүрек ауырады. Мадидың міне жұлдыз келе жатыр деп қарап қалды адамдар тамсанып. Сонда бір құпиялы, сан түрлі аурасы бар, сондай диапазоны мықты, кен әнші. Маржан Арапбаева өзінің тобында Мәди Сыздықовты қалдырды. Маржан ханымның осы таңдауына құрметпен қараймыз. Бақтиярға тек сәттілік тілейміз, бәрі алда дегіміз келеді. Мен ең біріншіден алғысымды Қазақстан телеарнасы және осы Қазақстан дауыс жобасын ұйымдастырған продюсерлерге үлкен алғысымды білдіремін. Майра Мұхамедқызының тобындағы Айнұр Нұрпейісова мен Серік Жұбатқанның орындауындағы Сүгірдің термесі. О, екеуінің образдары қандай керемет. Шашы қызыл қыздың Сүгірдің термесін орындауы қызық екен. Айнұрдың орындауы ұтымдылау болып көрінді маған. Серіктің орындауында дәстүрлі тембрі бар. Мен дәстүрлі әнші бар ине.
Ал Айнур басқаша бір мақаммен орындатқан секілді, заманауи мақаммен. Сайрашы, сайрашы, қызыл тіліп деген бүйтіп, я сүйтіп айт дедім, я? Сол мінез шыққан жоқ. Ой, ба! Айнур. Екеуі де озам, озам деп, мүмкіндіктерін көрсетіп жатыр. Шайқас деп осын айту керек. Рахмет! Нағыз осындай драйв жетпей атырет бағандың бер. Ой, қандай керемет орындау. Сазен соулға бөлек алғыс. Олар болмаса, бізді қатысушылар не істеді? Драйв, ұмтылыс, энергетика, соның барлығы болды. Майра Мұхамедқызы өзінің тобында Айнұр Нұрпейісованы қалдырды. Біз оның таңдауына құрметпен қараймыз. Және де осы ретте серікке тек қана сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта басқа бағыттағы әндерді шырқайлатындығын ол осы жобада көрсетті деп ойлаймыз. Қанша сияқты бірден ұстақ қалады ішінде бәрі. Айнұр Нұрпейісова мен Серік Жұбатқанның орындауындағы Сүгірдің термесі 61 мыңнан астам қаралым жинаған екен YouTube желісінде. Сондай-ақ 314 пікір жазылып, 1 мыңнан астам лайк басылған екен.